Сәлем баршаңызға достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді болып шығатын, кешкі немесе түскі асқа дайындауға болатын әрі ерекше тағамның рецептісімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасаңыздар. Және де тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдай отырыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен бұдан да көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Ең алдымен біз қамырымызды илеп қоятын боламыз. Ол үшін ыдысымызға су, жұмыртқа және тұз салып, жақсылап араластырамыз. Және де тұзымыз ерігеннен кейін сол суымыздың үстіне алдын ала елеп қойған ұнымызды салып, біртіндеп араластырып отырып, қамыр илейтін боламыз. Алғашқы кезде видеода көріп тұрғандарыңыздай қасықтың көмегімен араластырамыз, кейін қолымыздың көмегімен қаттылау қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз өте тығыз болады, бірақ ол ештеңе етпейді. Демалу барысында қамырымыз жұмсайтын болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай қамырымызды иледі. Енді осыны салафанға салып, 20 минуттай шамасында демалдыратын боламыз. Қамырларымызды алдын ала илеп, осылай жақсылап асықпай демалдырыңыздар. Сол кезде қамырларымызды жаюға ыңғайлы болады, және де қамырларымыз өте керемет болып шығады. Ендігі кезекте тамағымыздың сұйықтығын жасаймыз, яғни подливасын жасаймыз. Ол үшін қызып тұрған майға осылай турап қойған пиязымызды жақсылап қызарғанша қуырамыз. Оның үстінен сәбізді үкіштен өткізіп, екеуін жақсылап қуыратын боламыз. Бұл жерде міндетті түрде майларыңыз қызып тұруы қажет, және де пиязымыз бен сәбізімізді жақсылап сарғайғанша қуыру қажет. Сол кезде тамағымыздың дәмі өте керемет дәмді болып шығады. Міне көріп тұрғандарыңыздай сәбіз бен пияз сарғая бастаған кезде осылай болгар бұрышын қосамыз, тәтті болгар бұрышын. Бірақ ол міндетті емес, егерде сізде болмаған жағдайда, өйткені қазір болгар бұрышының килограммы өте қымбатқа түседі, сондықтан да ол міндетті емес. Одан кейін осы орам жапырақты, яғни капустамызды қосамыз. Сөйтіп барлығын тағы да жақсылап араластырып қуыратын боламыз. Барлығын асықпай қуыратын боламыз, және де осы кезде тамағымыздың реңін келтіретін томатты қосамыз. Меніңкі дүкеннің томаты. Одан кейін барлығын қызарғанша қуырып болғаннан кейін алдын ала жуып, тазалап, турап қойған картопымызды қосатын боламыз. Және де барлығын жақсылап қызартып, қуырып, үстіне шамамен 1 литрде су құйып, осы жерде мен айта кетейін, тұз саласыздар, мен ұмытып кетіппін, сіздер ұмытпаңыздар. Сосын бір қайнатып алғаннан кейін баяу отта асықпай қайнататын боламыз. Және де кез келген өздеріңіз ұнайтын дәмдеушілерді пайдалансаңыздар болады, тамақтың дәмін келтіретін болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай қақпағын жауып, енді бір қайнағаннан кейін баяу отта қайнататын боламыз. Келесі кезекте біз салмамызды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге фарш қажет болады. Және де пиязымызды ұсақтап турап қосамыз, және де күрішті алдын ала жуып, осылай қосатын боламыз. Және де дәміне қарай тұз, паприка және қара бұрыш қоссаңыздар болады. Міне енді салмамызды барлығын жақсылап қолымызбен мыжып араластыратын боламыз. Осы кезде мен кішкене сұйық маймен суды араластырып қостым. Салмамыз сочный болып шығады. Асықпай жақсылап араластырыңыздар. Осы кезде дәмін көруді ұмытпаңыздар. Менің салмамның дәмі кішкене тұзы кем болған екен. Осы кезде кішкене тұз қосып жібердім. Міне осымен салмамыз дайын. Ал келесі кезекте жаңағы илеп қойған қамырымызды жаюға кірісеміз. Осылай ұнның көмегімен, ұн себе отыра, яғни қолымызбен жалпақтап аламыз қамырымызды, кішкене жұмсартып аламыз. Одан кейін барып оқтаудың көмегімен жаятын боламыз. Қамырымыз қаттылау, кішкене тығыздау болды, бірақ ол ештеңе етпейді. Енді оқтаудың көмегімен тек қана шетін жая отырып, қамырды бір келкі, бір тегіс етіп жайып алатын боламыз. Қамырымызды бір тегіс етіп жайып алдым. Енді қамырымызды осы видеода көріп тұрғандарыңыздай домалақ етіп кесіп аламыз. Егерде сізде бұндай құрал болмаған жағдайда кесемен кессеңіздер де болады. Бірақ осы құралмен кессеңіздер өте ыңғайлы, кез келген кондитерлік дүкендерде сатылады. Міне қамырларымызды кесіп алдық. Енді салмасын салып, қамырымызды түйетін боламыз. Бір қарағанда манты тамағына ұқсайды, бірақ манты деуге мүлдем келмейді, өйткені салмасы және де түйу әдісі мүлдем бөлек, ерекше әдемі. Негізі қамырымызды кесіп алғаннан кейін начинкаларымыздың барлығын бөліп, қамырымызға орналастырып аламыз. Міне
көріп тұрсыздар, домалақтап алып, енді міне тағы да мен сіздерге жақыннан түйу әдісін көрсететін боламын. Түйу әдісінің ешқандай қиындығы жоқ. Видеода көріп тұрғандарыңыздай шетін осылай қайтара отырып, осылай түйіп шығамыз. Мінекей әдемі болып шықты. Барлығын түйіп алғаннан кейін мен осы жерде тұз қостым және дәмдеуіштер қосып, енді осылай сұйықтығымызға қамырларымызды орналастыратын боламыз. Және де бір қайнатып алып, жай отта, яғни баяу отта 35-40 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Қамырларымыз суда осылай езілмей пісіп шығады, және де дәмі өте керемет дәмді болып шығады. Тарелкаларымызға қамырларымызды салып алғаннан кейін ортасына осылай подливамызды құямыз. Тарелкаға қамырымыздың барлығын салып болғаннан кейін қалауларыңыз бойынша аскөк сеуіп дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Менің отбасыма өте қатты ұнады. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнайтынына 100% сенімдімін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Айнұр. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.